Мемлекет басшысының өкімімен генерал-майор Шайх Хасан Саттарқұлұлы Жазықбаев Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрінің тәрбие және идеологиялық жұмыстар жөніндегі орынбасары лауазымына тағайындалды. Мемлекет басшысының өкімімен генерал-майор Бауыржан Шубайұлы Артықов Қазақстан Республикасы Қарулы күштері құрлық әскерлері Батыс өңірлік қолбасшылығы әскерлерінің қолбасшысы болып тағайындалды. Астанада Қазақстан қорғаныс министрі генерал-полковник Руслан Жақсылықов әскери полиция бас басқармасында болды. Қорғаныс ведомствосы басшысының бас басқармасының материалдық техникалық жабдықтарымен танысуы спорт қалашығынан басталды. Арнайы техниканы қарап, кинологиялық қызметінің жабдықталу деңгейін, қызметтік иттердің арнайы жабдықтары мен үйрету заттарын тексерді. Қорғаныс министрі әскери полиция бас басқармасына инфрақұрылымды дамыту, кадрлық әлеуетті нығайту және елдің қарулы күштерінде құқықтық тәртіпті қамтамасыз етуге жауапты бөлімшелерді жарақтандыру бойынша бірқатар тапсырмалар қойды. Генерал-полковник Руслан Жақсылықов ұлттық қорғаныс университетінде болып, жоғары оқу орнының материалдық техникалық жабдықталуы мен әскери ғылыми зерттеу орталығының ақпараттық технологиялар саласындағы мамандардың жетістіктерімен танысты. Профессорлық оқытушылар құрамымен кездесу барысында генерал-полковник Руслан Жақсылықов қазіргі заманғы геосаяси жағдайдың негізгі аспектілерін белгілеп, офицерлерді жоғары оқу орнынан кейінгі даярлаудың қазіргі жүйесі оның ерекшеліктерін ескеруі тиіс екенін атап өтті. Университеттің жеке құрамына ол қызметтің жаңа бағыттарын игеру және оқу процесін жетілдіру бойынша бірқатар міндеттер қойды. Қорғаныс министрінің бірінші орынбасары Қазақстан Республикасы Қарулы күштері бас штабының бастығы генерал-лейтенант Сұлтан Камалетдинов Атырау гарнизонындағы әскери нысандарды тексеріп, Батыс өңірлік қолбасшылығы әскерлерінің қолбасшысы генерал-майор Бауыржан Артықовты жеке құрамға таныстырды. Жұмыс сапары барысында қорғаныс министрінің бірінші орынбасары қызметтік үй-жайларды, жаңа модульді казармаларды және 41433 әскери бөлімінің санитарлық бөлімін тексерді. Генерал-лейтенант Сұлтан Камалетдинов пен Атырау облысы әкімінің орынбасары Қайрат Нұртаевтың қатысуымен қалалық қорғаныс істері басқармасының шақыру пункті ғимаратының ашылуы өтті. Бас штаб бастығы сондай-ақ аумақтық қорғаныс объектілері құрылысының барысымен танысып, Қаработан полигонының инфрақұрылымын тексерді. Министрдің қару-жарақ және әскери техника жөніндегі орынбасары генерал-майор Бақытбек Сыдықов бастаған Қазақстан қорғаныс министрлігінің делегациясы Сауд Арабиясындағы әскери техникалық көрмеге қатысты. Көрме алаңында қорғаныс министрлігінің делегациясы қару-жарақ пен әскери техника өндірісіне маманданған шетелдік компаниялардың өкілдерімен бірқатар кездесулер өткізді. Алматыда Digital Алматы 2024 Industry X болашақтық цифрлық эволюциясы 6-шы цифрлық форумы өтті. Онда панельдік сессиялардың бірінде қорғаныс министрінің орынбасары Дархан Ахмедиев сөз сөйледі. Ол қорғаныс ведомствосының мемлекеттік қызметтерін цифрлық форматқа ауыстырудың артықшылығын ортаға салды. Бүгінде бұл қызмет электрондық үкімет порталы мен егов мобильді қосымшасы арқылы жүзеге асырылады. Айта кету керек, қорғаныс министрлігі қызметтік тұрғын үйді жалдау қызметін цифрлық форматқа ауыстырды. ЕГОВта Қазақстан қарулы күштерінің қызметтік тұрғын үйін жалдау шартын жасасу және ұзарту қызметі іске қосылған. Қазіргі уақытта ЕГОВ порталында тұрғын үйге кезекке қоюға және жалдау шартын жасауға байланысты 3 мемлекеттік қызмет қолжетімді. Ақтөбе облысында қар құрсауында қалған жүргізушілер мен жолаушыларға қарулы күштердің Батыс өңірлік қолбасшылығының әскери қызметшілері көмекке келді. Жұмыстар құтқару қызметтері мен жеке өңірлік жол полициясы қызметкерлерімен бірлесіп жүргізілуде. Төтенше жағдай кезінде адамдарға көмек көрсету үшін Батыс өңірлік қолбасшылығының 30-238 әскери бөлімінен көп мақсатты жеңіл сауатты шыншыр табанды тягач бөлінді. Өтімділігі жоғары көлікке 10-нан астам адам сыяды. Жол талғамайтын әскери көліктің экипажы облыс орталығынан 65 шақырым қашықтықтағы Ақжар кентінің маңында жұмыс істеп жатыр. Қазіргі уақытта әскери қызметшілер 50 азаматқа көмек көрсетті. Олардың арасында 2 айлық нәресте де бар. Құтқару жұмыстары жалғасуда. Батыс, Астана, оңтүстік және шығыс өңірлік қолбасшылықтарының әскерлері 150-ден астам КАМАЗ 43-114 жүк машинасын алды. ПАЗ 32054 жолаушы автобустары, техникалық көмек машиналары және КАМАЗ 43-118 базасындағы вақтылық автобус әскерилер үшін таптырмас көмек болды. Дөңгелекті жүк техникасымен және жолаушылар автобустары мен машиналар паркін жаңарту бөлімшелердің техникалық әлеуетін нығайтуға және жауынгерлік дайындық іс-шараларын сапалы өткізуге ықпал етеді.
Екінші дүниежүзілік соғыста қаза тапқан қызыл әскер Қисым Адиевтің сүйегі Атырау қаласындағы Ноғай мұсылмандар зиратына қайта жерленді. Жауынгердің сүйегі Атамның аманаты қоғамдық бірлестігінің бастамасымен Қазақстанға әуе қорғанысы күштері әскери көліктік ұшағымен Ресейден жеткізілген болатын. Жауынгер жерлестерінің рухына құрмет көрсету үшін қалалық әкімдік өкілдері, ауған соғысының ардагерлері, Тәжік-ауған шекарасындағы бітімгерлік миссияға қатысушылар және Атырау қаласындағы әскери техникалық мектептің курсанттары жиналды. Қисым Адиев 80 жылдан астам уақыт бойы хабарсыз кеткендер тізімінде болатын. Атырауда оның ұлы Сембай Қисымов тұрады. Қарулы күштердің ақпараттық десанты еліміздің оңтүстігінде егемен елдің ертеңі айбынды жастар акциясын өткізді. Ақпараттық түсіндіру тобы сапарын Түркістан, Кентау қалаларында тамамдады. Ақпараттық десант Түркістанда Ұлы Отан соғысының ардагері 102 жастағы Немет Абдрасиловпен кездесті. Кентауда делегаттар қала әкімі Жандос Тасовпен де тілдесті. 9-11 сынып оқушыларына ерлік сабақтарын өткізіп, халық қаһарманы армия генералы Сағадат Нұрмағамбетовтің ғасырлық мерейтойына арналған халық жүрегіндегі қаһарман атты көшпелі көрме ұйымдастырылды. Бауыржан Момышұлы атындағы Алматы Республикалық Жас ұлан мектебінде тәрбиеленушілердің халық қаһарманы генерал-лейтенант Бақытжан Ертаевпен кездесуі өтті. Бақытжан Ертаевтың сапары Кеңес одағының батыры, халық қаһарманы армия генералы Сағадат Нұрмағамбетов пен халық қаһарманы Рахымжан Қошқарбаевтың ғасырлық мерейтойына және әскерлердің Ауғанстаннан шығарылғанына 35 жыл толуына байланысты ұйымдастырылған іс-шаралар аясында өтті. Ерлік сабағы Бауыржан Момышұлы монументіне гүл шоқтарын қою рәсімімен басталды. Содан соң мектеп қонағы армиялық өмірінің әртүрлі кезеңдері туралы айтып, халық батырлары өмірінің қызықты фактілерімен бөлісті. Іле ауданының Казцик кентіндегі қазақтың танымал кино және театр актері Әнуарбек Молдабеков атындағы нөмірі 6 орта мектеп ғимаратында ТМД-ның сыртқы шекараларын қорғауға қатысқан Қазақстанның ұжымдық бітімгерлік күштерінің құрамында әскери борышын орындау кезінде қаза тапқан қазақстандық жауынгер Вячеслав Мезенцевке мемориалдық тақта орнатылды. Қатардағы жауынгер Мезенцев 1993 жылы Қазақстан қарулы күштерінің қатарына шақырылған. Отар кентіндегі 25-744 әскери бөлімінде мерзімді қызмет өткерген. Әскерден соң ол Тәжік-ауған шекарасында бітімгерлік қызметін жалғастыру үшін өтініш жасады. Вячеслав Мезенцев 1995 жылы 12 ақпанда содырлардың шабуылы кезінде қаза тапты. Оңтүстік өңірлік қолбасшылығының байланыс полкі 30 жылдық мерейтойын атап өтті. Салтанатты шараға әскери бөлімді басқарған бұрынғы командирлердің бәрі шақырылды. Мерекеге жиналған қонақтар мен ардагерлер бөлімнің дамуы мен қалыптасу жылдарын еске алды. Бұл ретте олардың барлығы да полк әскери қызметшілерінің басшылық қойған кез келген тапсырманы сапалы әрі толық көлемде орындаған мақтанышпен атап өтті. Оңтүстік өңірлік қолбасшылығы әскерлері қолбасшысының басқармасы әскерлерді басқаруды ұйымдастыру үшін байланыстың барлық түрімен қамтамасыз етілді. Әскерилер Алматы қаласының халықаралық әуежайында армия спортшысы әлем чемпионы Ангелина Лукасты салтанатты жағдайда қарсы алды. Қазақстандық бокстың мақтанышы бұл жолы Бакуден кезекті жеңіспен және жаңа атақпен оралды. Бірінші раундта пәкістандық Рома Юсуфты нокаутқа жіберген Ангелина WIBA нұсқасы бойынша бос тұрған әлем чемпионы атағын жеңіп алды. Бұл спортшының кәсіби рингтегі 6-шы жеңісі. Ангелина Лукастың қоржынында WBC International және UBO нұсқалары бойынша чемпиондық белбеулер бар. Елордадағы Жақсылық Үшкемпіров атындағы жекпе-жек сарайында күрестен өткен Қазақстан чемпионатында армия спортшылары сәтті өнер көрсетті. Ересектер арасындағы грек-рим және еркін күрестен ел чемпионатының қорытындысы бойынша орталық спорт клубының спортшылары 7 алтын, 7 қола және 1 күміс медаль жеңіп алды. Айта кетейік, чемпионатқа еліміздің 20 өңірінен 200-ден астам спортшы, оның ішінде 100-ден астам әйел қатысты. Біріккен Араб Әмірліктерінің Эль-Фуджайра қаласында таеквондодан өткен Фуджайра Open G2 халықаралық турнир аяқталды. Онда әскер спортшылары 1 күміс, 1 қола медальді олжалады. Жарысқа 30 елден 600-ден астам спортшы қатысты. Қазақстандық таеквондистер 4 жас санаты бойынша күш сынасты. Шешуші жекпе-жекте Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің қызметкері Жансель Дениз мароккалық спортшыдан жеңіліп, 2-ші орынды иеленді. Турнир қорытындысы бойынша Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің тағы бір қызметкері Бексұлтан Мұсахан қола жүлдегер атанды.